Қарағандыда құрылысы жоспарланған ескі көліктерді қайта өңдейтін зауыт әлі ашылмаса да, қазірден бері бастапқы қызметін жүзеге асыруда. Аталмыш зауыттың құрылысы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағының тізіміне алынған. Ал қазіргі таңда еліміздің әр өңірінен 8 мыңға жуық ескі автокөлік қабылданып үлгерген. Азаматтар ескі көліктерін тегін емес, белгілі бір мөлшердегі қаражатқа өткізіп, пайдасын көре алады. Зауыт құрылтайшыларының айтуынша, ескі көліктерді жинау жұмыстары қазірден басталуды. Бүгінгі күнге дейін 8 мыңға жуық ескі көліктер мен олардың қалдықтары жиналған. Ескі көліктерден қалған темір-терсектер Астана қаласында арнайы брикеттерге сығымдалып, Қарағандыға жеткізіледі. Одан әрі олар арнайы құрылғыларда қайта өңделіп, шикізат түрлеріне қарай сұрыпталады. Ауыр металдар арнайы пештерде балқытылатын болады. Дайын өнім балқытылған метал күйінде болады. Бұған қоса өтелдемес, пластикамен ұсақталған резинке арнайы құрылғыда өңделіп, бөлініп алынады. Облысымызда 3 жылдан бері қолғап өндіретін фабрика жұмыс істеуде. Қазіргі таңда бұл кәсіпорын Қазақстан бойынша аталмыш өндіріс саласындағы ең ірісі. Кәсіпорын құрылтайшылары өндіріс қуатын арттыру мақсатында үйлестіру кеңесінің мүшелерінен субсидия мерзімін ұзартуды сұрады. В этом году планируем создать еще от 5 до 10 рабочих мест. Биылғы жылы 5-тен 10-ға дейін жаңа жұмыс орнын ашу жоспарда бар. Сондай ақ қолғапқа қорғаныш қабатын жүргізетін екі құрылғы сатып алдық. Қазіргі таңда республикамыздың облыс орталықтарында өкілдеріміз бар. Үйлестіру кеңесінің мүшелері аталмыш жобаларды қолдайтындықтарын білдірді. Одан бөлек отырыс барысында тұрмыстық техника дайындау кәсіпорнының айналым қаражатын қайта қарау мәселесі қозғалды. Компания басшылығы тауар айналымын арттыру үшін қосымша 60 миллион теңге бөлуді сұрады. Біз тұтынушылар базасын кеңейтуді жоспарладық. Біздің компания өкілдері Қостанай, Павлодар, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында және алыс жақын шетелдермен жұмыс істеуде. 2016 жылдың 1-ші 90-ында тауар айналымы 675 миллион теңгені құрады. Аталмыш жобада шенеуніктер тарапынан қолдау тапты. Отырыс барысында үйлестіру кеңесінің мүшелері басқа бизнес жобаларды қарастырды. Бірқатар кәсіпкерлер субсидиялау мерзімін ұзартып, айналым қаражатын толтыру бойынша өтініш білдірді. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды арнасы.